Сәлеметсіз бе оқушылар, қазақ тілі сабағын бастаймыз. 21-ші сабақ, сабағымыздың тақырыбы дауыссыз п мен д. Сабақ мақсаты п мен п в әріптерін жазу емтихандарын сөйлеу мәселелерін сақтап, диалогқа қатысып, 9-шы жаттығу мәтінін тыңдап, қызықты сұхбат. Кешке қарай талап аулаға доп ойнауға шықты. Әпкесі қарап түскен соң оны іздеді. Талап жоқ. Көрші балалардан сұрады, манаттан сұрады. Талапты көрмедің бе, балам? Хайуанаттар бағында жүр, деді манап. Қарағым ау, хайуанаттар бағы несі? Манап нақтылай сөйледі. Қорықпа, әже, талап хайуанаттар бағында жүр. Күні бойы содан шықпайды. Әуезі сырттай бағылап қараса, талап кішкене ақылақпен сөйлесіп тұр екен. Ақылақ, сен нешедесің, сен достарың бар ма? Оны естіген әжесі күліп жіберді. Мәт мазмұны бойынша бір-біріне сұрақ қойдыңдар. Талап ақылаққа қандай сұрақтар қойды? Талап ақылаққа сен жетесің, достарың бар ма деген сұрақтар қойды. Ақылақтың айтылуын жазып салыстыр. Айтылуы ақылақ, жазылуы ақылақ. Мәтінен бәріне бұл айтылған сөздер теріп жазып, бәрінің басын сыз. Талап, доп, ақылап, сөйлесіп, алап, күліп. Дыбыстар сөзінің соңында келіп тұр, дыбыстың астын сызып шығамыз қарындашпен. Бұл сөздерді дыбысы қалай айтылып тұрғанын назарауды. Талап, доп, бақылап, сөйлесіп, дыбысы б дыбыс болып есіп тұр, ал жазылған кезде дыбысы жазылады. Сұхбат дегеніміз арнайы сұрақтарға бөлген жауап алу. Көп нүктенің орны п б әріптерін тиіссің ғой, сөздерді көшіріп жаз. Әдеп, талап, добы, орап, жібі. Сөз соңында «п» естігенмен «п» әрпі жазылады. Мектеп, кітап, қап. 11-ші жаттығу мақалды оқып жатқа жаз. Талабы жоқ жазылуың, жалыны жоқ, жоқ пенде. Талап-талап сөздерін салыстыр, не байқады? Демек, талап түбір сөз тұрған кезде «п» дыбыс жазылады. Ал «п» дыбыс жазылған кезде «п» дыбысы «п» дыбысына өзгереді. Шығармашылық үзіліс 12-ші жаттығу бас қатырғышты, бас қатырғаны шеш, ол үшін әр қатардан қайталанған әріптерсіз таста шыққан сөзбен мақал мәтел ай. Бас қатырғышта ата деген сөз шықты. Ата көрген оқ жұна деген мақал шықты. Сабағымыз аяқталды, сау болыңыздар.